Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Асия апай жастайынан 4 баламен жесір қалып, оларды ешкімнен кем етпей, елге сөз болмай өсіріп бақып қақты. Енді міне ұлдарының рахатын көрер кезде, тұңғышылы ғазиз үйленіп, қызды болған шағында, жол апатында көз жұмып, келіні мөлдір жесір қалды. Мөлдірдің жан кезелсін Асиядан артық ешкім түсіне қоймас сірә. Мөлдір жылағанда жұбаныш, құлағанда қуаныш болып, үнемі жанынан табылатында осы Асия енесі еді. Төрт ұлын жалғыз өзі өсірсе де ұлдарының бәрде ер мінезді өжет, арыстандай айбатты, қайратты, ештеңеден тайсай алмайтын ер азаматтар болып өсті. Әсіресе ғазизін ерекше жақсы көріп, жүрегі елжіреп тұратын. Артынан қалған жалғыз ізбасары қызы Лаураны көзінің қарашығындай қызғыштай қорғап, мәпелеп өсіріп бағуда. Мөлдірді келін емес өз қызындай көріп, ешбір қалауына қарсы шықпай, әрбір шешіміне құрметпен қарап түсініп отыратын жөні бар. Мөлдір жолдасынан кейінгі қайын інісі Шерхан мен бір сыныпта оқып өскендіктен әзілдері жарасып ойнап күліп жүреді. Қойшы, көңілі жарым ғой, үйде отырса күйеуін жоқтап, сары ойымға салынып ауырып қалар деп Асия келінін анда-мұнда қыдыртып тұрады. Араға жыл салып, Шерханның сыныптастары үйленіп, қыздары ұзатылып, бірінің артынан бірі той жасап жатты. Шерхан, балам-ау, бүгін ана қарашаштың ұлының тойы емес пе? Иә, анашым, солай. Ендеше жеңгеңді де алып бар, бірге барып қайтыңдар, аздап көңілі сергіп қайтсын. Міне осылай үнемі келінін ешбір бас қосудан қалдырмай Шерханмен бірге ілестіріп жіберетін. Келіні мұндай сәтте Лаураны кімге қалдырамын деген ойда болмайтын. Оған кім бас көз болады деп еш бас қатырған емес. Асия немересін өз анасынан да жақсы күтіп баптайтын. Өзі жанын алып жатушы еді. Мөлдір өеш уайым қайғысыз. Ештеңеден таршылық көрмей. Үш қайын інісінің тапқанын жеп ішіп, киініп өмір сүріп жүрді. Уақыт өте келе етегі қысқарып, кеудесі ашылып, шашы жиналмай жүргені енесі Асияға ұнамай бастады. Желпілдеп көшеден бері келмейді. Бірдеңе айтқысы келсе де, әуелі баста өзім еркіне жіберіп, аяғына тұсау салмай еркінсітіп жібердім. Енді несіне ұрсам деп үндемей тілін тістеп қалатын. Алғашқыда рұқсат сұрап қана баратын жеріне барып, жалғыз кетсе, күн ұясына батпай тұрып, үйіне оралатын жесір келін түн ортасына дейін қыдыруды әдетке айналдырған соң, ене байғыз үндемей қала алмады. Қызым, сен енді жас емессің. Мені дұрыс түсінші, мен сенің қамыңды ойлап айтып отырмын. Бұлай жүргенің жөн емес, сен жесір екеніңді ұмытпа. Егер олым тірі болса, іш киіммен де, жүрсең де үндемес едім. Бірақ сен қамқоршысынан, қорғаушысынан, арқа сүйер азаматынан айырылған бейбағанасың. Саған сенген менен көшедегі аш көз нәпсісін тежей алмай жүрген еркектерге сенбеймін. Сенің мына жүрісің қызыңның да атын ластайды, сондықтан да ұстамды бол. Салиқалы сабырлы бола біл. Міне ұлымның арамыздан кеткеніне 3 жылдан асты, еш жиятын кезің жетті. Атаңнан айырылып жесір қалғанымда 3 күннің өзінде 4 ұлым үшін еңсемді тіктеп, міне содан бері өмір атты қара қазанның сорпасында қайнап арпалысып келемін. Ұлдарым үшін отқа да түстім, суға да баттым. Енді міне солардың рахатын көріп жүрмін. Сенің де дәуренің келер. Апатай, мен артық кетсем кешірім сұраймын. Тым еркінсіп кеткен секілдімін. Асия келінінің екі беті ұяттан қып-қызыл болып, көзін төмен қаратып отырғанын көріп, ұяттан безгендігіне қуанып қалды. Мөлдірдің аз да болса жүрісі азайып, басынан орамалы түспей, ибалы келінге айналып бастады. Алайда Асия орамалдың астында жасырған арсыз келінің істерінен бейхабар еді. Жақын әрі туыс болып келетін сыныптасы үйленіп, үйіне кеш жасап, Шерхан мен Мөлдір бірге барады. Абыр-сабыр кіріп шығып жүрген адам көп. Туыс болған соң Мөлдір мен Шерхан қонақ болып отырмай, ары-бері шапқылап қызметте жүрді. Тек жастар ғана қалған соң Асия немере қызы екеуін үйіне жеткізіп салуға Шерханға өтініш жасады. Ал Мөлдірге жинап жууға көмектес деп қалдырып кетті. Шерхан анасы мен қарындасының көлігімен үйіне жеткізіп қайта келсе, адамдардың көбірі кетіп азық алыпты. Жеңгесі Мөлдір көзіне көрінбеген соң ары-бері іздей бастады. Кеш өткен үйдегі жеңгесі Шерхан әлденені іздеп жүргенін байқап, «Қайным, не іздеп жүрсің? Мөлдір жеңгем көрінбейді ғой, алып кетуге келген едім». Ол әлде қашан қайтып кеткен? «Қалайша, қайда кетті? Үйге қайтамын, сені алып кетеді» деді ғой. «Не болды, екеуің жасырынбақ ойнап жүрсіңдер ме?
Жарайт онда, менде қайтайын. Шерхан женгесінің бұл әзіліне күлім деп жауап қайтарған мен көңілі күпті болды. Женгесінің бұл әрекетін еш түсіне алмай, есеңгіреп қалды. Көлігін өте баяу айдап, жол жөнекей женгесін іздеумен үйіне жетті. Жол бойы мүмкін үйге жеткен болар деп ойлаумен келді. Үйге кіріп, олардың жолына қарап, ұйықтамай отырған анасын көріп, «Олым, неге жалғыз қайттың? Женген қайда? Үйге келмеді ме? Әй, балам, менен сұрағанын қалай сенің? Мен сені женгенді алып келу үшін жіберген жоқпын ба?» Әсия шошып, ұлы анасын қорқытып алмау үшін не деп жауап берерін білмей тұрғанда мөлдір де кіріп келді. «Апа, мен келдім, алаңдамаңыз, аман есенмін. Келін сенің мұның не, қайда жүрсің?» «Апа, бағана ана үйде әр нәрсені араластырып жеп, асқазаным жаман бүріп ауырды. Жеген тамағым қорытылсын деп, жаяу жүріп келдім. Егер сізді алаңдатсам, кешірім сұраймын. Түн ішінде жалғыз жүргеніңе, асқазаның ауырса, дәрі ішсең болар еді ғой. Жалғыз емес, бағланмен бірге. Қайттым. Шерханның бір жас үлкен үйленген жігіттің араласатын досы, Асия мен көрші тұратын үйдің баласы. Жарайды онда, шаршаған боларсыңдар, жатып демалыңдар. Бағланның қызқұмарлығынан хабардар Шерхан ашулана женгесіне қарап тісін қайрап, ашудан жарыла жаздады. Алайда анасына, «Женгем мен қарындасыма қамқор боламын, ағамның орнын жоқтатпаймын, көз жастарының төгілеуіне жол бермеймін» деп серт бергендіктен үнсіз жұдырығын жұмып қала берді. Мөлдірдің бұлай жоғалып кетуі мұнымен біте қойған жоқ, үнемі бір себеп тауып сытылып шығып кетеді. Ел арасында ол жайлы түрлі пікірлер жайыла бастады. Шерхан мен екі бауыр Берік пен Әлихан женгесіне тіл тигізген жігіттердің бәрімен жаға жыртысып шаршады. Түн ортасында мөлдір шырт ұйқыда жатқан болатын. Кенет біреу аузын бүркіп, тұншығып, демі жетпей өліп қала жаздады. Көзін ашса, тас төбесінде Шерхан тұр. «Тыныш, тыныш, дыбысыңды шығарма, женге. Тынышталсаң ғана жіберемін». Мөлдір келіскенін білдіріп, «Сенің мұныңе не істеп тұрсың? Не болды? Ұнамай қалды ма? Мен саған не істедім? Бері қара, мені жақсылап тыңдал. Мен сенің бақыттарыңның бәрін білемін. Былықтарыңның бәрін білемін. Анам үшін ғана саған төзіп жүрмін. Әр жігітпен бір аймаласатыныңды доғар. Әптен қарап еттің ғой бізді. Ағамның әруағын сыйлап, саған тиіспей жүрмін ғой. Әйтпесе бар ғой, әйел екеніңе қарамас едім. Ертеңнен бастап, есіктен аттап шығар болсаң, ескертпеді деме, аяғыңды сындырамын». Шерхан айтарын айтып бөлмеден шығып кетті. Мөлдір қайын інісінен мұндай үсіп кетпегендіктен есеңгіреп сасып қалды. Таңертең көзі көгерген, беті ісіп, аузы басы жара-жара мөлдірді көрген Әсия шалқасынан құлай жаздады. Лаура болса, анасын аяп, жылап жіберді. «Келін, мына түрің не? Саған кім тиісті? Апа, менің жазығым не? Айтыңызшы, өтініш. Жесір балалы әйелдің қыдырып ойнап күлуге құқығы жоқ па? Сонда не істеуім керек? Ешек не жемейді, ел не демейді деген сөз бар емес пе? Жұрт айтты екен деп мені осылай сабау керек пе? Кім сабады сені? Төре бала, яғни Шерхан. Әй, қой, бұлай жасай алмайды ол. Женге, есің дұрыс па? Мен саған бұлай жасаған жоқпын. Неге өтірік алдап тұрсың? Апатай, оған сенбеңіз. Келінжан, рас айтып тұрсың ба? Қане, шыныңды айт. Иә, апа». Асия келінінің сөздеріне сенуге мәжбүр, себебі бұған дейін де ұлының мөлдірге сес көрсеткенін байқаған. «Менің саған берген тәрбием осы ма? Оңбаған мені күйдіріп өлтірейін дедің бе? Қорғансызға қорған болған болудың орнына оны табалағаның не? Анашым мүлдем олай емес, ол өтірік айтып тұр. Женге, осы күнге дейін істеген ісіңнің бәріне көз жұмып қарап жүрміз. Бұлай өтірік бейшара адамның рөлін сомдауды тоқтат. Сенің кесірінен көшеде жүзіміз қара төмен қаратып жүретін болдық қой. Мен ештеңе істеген жоқпын, оның бәрі де жала. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Жұрт солай десе, демек сен әр қуыста еркектермен аймаласатыныңды көрген болар. Апа, сізде бұл өсек аяннан хабардар емессіз бе? Қалайса үнсіз жүрсіз. Балам, осымен тоқтат, болды, үндеме. Жұрттың сөзіне еріп, ғазизімнің аманаты, жалғыз ғана мұрасы, жалғыз тұяғы Лауратайымды үйден қуып жіберуім керек пе? Әр түн сайын ұлым түсіме кіріп, апатайым мені қарлығашыма қамқор болшы деп өтінеді. Ертеңгі күні оның сұрағына не деп жауап беремін? Жұрт не айтса да маған бәрібір. Ұқтың ба? Ендігі жерде жеңгеңе сес көрсеткеніңді көрсем аямаймын». Асия ұлының жан күйзелісін, жеңгелісінің арсыз әрекеттеріне әрең төзіп жүргенін түсініп тұрса да, жұбатудың орнына жығылғанға жұдырық болып келінін қорғап, ұлына жекіттіріп сөйлеп тастады. Әуел басында келініне ақ батасын беріп,
еркіндікке жібергісі келген, алайда ана жүрегі ұлының жалғыз ізбасары немере қызы Лаураны қимай, келінін өзінің үйінде еркіндікте ұстағысы келген еді. Бұл ойының жансақ екеніне талай көзі жетсе де немере қызының болашағына алаңдап, ешқайда жібергісі келмей, арсыз келінінің істеріне үнемі көз жұма қарайтын болды. Бәріне де үнсіз төзді. Анасының сөзінен аса алмаған үш жігіт жеңгелерінің үстіне әрең шыдап жүрді. Кейде ашу үстінде дауыс көтеріп қалатын кездерде болды. Сол кезде қорқып тұрған Лаура менен анасын жаутаңдап тұрған көздеріне қарап ашуын тізгіндеп қалатын. Анашым, мына сұмдықтың шегі болады ма? Жаныма жақын дос бауырлардың бәрімен араласудан қалдым. Бәріне күлкі болдым. Қайтейін балам? Ол Лаураны қару ретінде пайдаланып отыр ғой. Үйден кетсе Лауранды алып кетеді емес пе? Ғазизімнің жалғыз тұяғы аманатынан айырылып қалғым келмейді. Ол қызды өзі секілді бұсып тынады. Жалынамын, құрбаның болайын, мен үшін оған тиіспеші. Бір күні өзі ақылға келер, ол ақылға келем дегенше біз тірілікке айналатын шығармыз. Қой олай деме, жарайды, бәрі де сізбенен қарындасым үшін. Шерхан анасына уәде беріп жеңгесінің аузын ашып артық сөз айтпауға келісті. Шерхан құрылыс бригадирі болып жұмыс атқаратын. Қол астында 5-6 жұмысшы бар. Кешке қарай жұмысшылар мен жаңа тапсырыс иесінің іргетас қаланып қабырғасы көтерілген үйін көруге барады. Қараңғы түсіп қалған қолдарына қолшам алып бітпеген үйді айналып көріп жүрді. Сол сәтте терезеден секіріп шығып, әлдебір еркектің қашып бара жатқанын байқады. Үй иесімен Шерхан сол мезетте қашқын адам шыққан терезеге қарай жүгірді. Қолшамды жаққаны сол еді, жалаңаш асығып киініп жатқан әйел адамды бәрі де көрді. Үй иесі дереу Шерхан көрмесін деп оны шетке қарай сүйрей бастады. «Жіберіңіз мені, маған көруге болмайтындай, ол не көрініс?» «Шерхан, қоя бер інім, ашуға ерік берме». Шерхан бой бермей сытылып шығып, қолшамның жарығымен жалаңаш денесін бүркеп отырған жеңгесін көрді. Көзбен көргенінің күйігі жаман дейді ғой. Қаншама сөз естісе де бұлай жігіттердің жанын азаптамаған еді. Сол жерде жатқан ірі тастарды жеңгесіне қарай лақтыра бастады. Қарғыс атқыр, атаңа нағылет. Сен секілді жеңгеден. Ағамның қай күнәсі үшін сені оған жар етті екен? Құрып кеткір хайуан, бәрімізді де өлтіріп тыңдың ау. Қой бауырым, өзіңді ұста. Ондайларға сөзіңді зая етпе. «Иә, басеке, қайтесіз, әй жеңге тезірек кетсеңші, әйтпесе өлтіріп қояды қазір». Мөлдір жартылай жалаңаш қаша жөнелді, Шерхан жер ұрып жылап қала берді. Жандағылар жұбатып есін жиып кері қайтты. Жандағылардан бөлініп, мазаратқа ағасының қабірінің басына барды. Ағасының бейтінің көз жасымен суартып, жайнатқа жайқайтындай айтып үйіне кері қайтты. Үйіне жақындаған сәтте бір топ адамның бірін-бірі жұлқылап, қырық пышақ болып жатқанын байқады. Жандарына асыға жетіп барды. Жаңағы құрылысы бітпеген үйден қашып шыққан еркектің анасы, келіншегі, қарындасы, әпкелері келіп, мөлдірді талап жатыр екен. «Ұятсыз, біреудің отбасын ойрандаудан қорықпайсың ба? Лағынет атсын сені жексұрын. Өзің ұятсыз, қойныңдағы байыңа елге ете алмасаң мен кінәлімін бе? Келін, кешірім сұрай салшы, өтініш. Мен үшін кешірім сұрасаң не етеді? Сен де қыз өсіріп отырсың ғой, қызың үшін қорықпайсың ба? Шешесіне қарап қызын ал деген аталы сөз бар. Сен де шешеден туған қызды кім алады ертең? Өзі секілді әркімнің қойнында жатқызатын шығар». Шерхан Лаураға сөз тигізіп жатқандықтан айғай шудан анасының қиналып көз жасын төгіп тұрғанын көріп шыдап алмай тұрды. «Болды жетер, дереу кетіңдер. Қане кеттіңдер үйімнен, әйтпесе әйел екен демеймін, күш көрсетуге мәжбүр етпеңдер. Шерхан балам, сені үнемі мақтап, нағыз ер азамат деп жүрсем, үйіндегі бір қаншық итке иелге талмағаны қалай? Мына ауылда айранда үйіп отырған отбасының бәрін ойран етіп бітті ғой. Егер бір әрекет қолданбасаңдар, сендерді мына ауылдан көшіріп жібереміз жабыла жүріп. Ескертіп, айтып жатырмын. Кәне кетіңдер. Егер осыдан сені күйімнің жанынан көрсем, тірідей өлтіріп жіберемін. Қолыңнан келсе, қонышыңнан бас. Жеңге, жап аузыңды. Жаппаймын. Мен сұлу болғаным үшін кінәлімін бе? Өзің ұсқынсыз нас салақ болып түтін сасып жүрсең, күйеуің өзгеге қарамағанда қайтсын? Ұятсыз айтып тұрғанын қарашы мынаның. Әйелдер бірін-бірі түтіп жиі бастады. Шерхан әрең ажыратып, жеңгесін үйіне күштеп кіргізіп, өзгелерден келген жағына қайтарып жіберді. Ашудан жарылардай болып тұрған Шерхан жеңгесіне айғайлап сыртқа шақырды. «Ей қатын, сені жеңге деп атауға арланамын. Шық мұнда.
Балам, ашуыңды бас, ақмақтық жасама. Сен маған ант еткенсің, егер көзімнің қарашығы Лаура тайымнан көз жазып қалсам, сені кешірмеймін. Жетер енді, одан да мені өлтіре салыңыз. Ант, уәдеге, түкіргенім бар. Балам, құлың болайын, олай жасама. Шығасың ба, жоқ па, өзім барсам қазір аямаймын. Мөлдір қайынын ісінен қорқып бөлмесінен, іштен кілттеп, бір бұрышта бүрісіп отырды. Бойын билеген ашудың кесірінен ақыл есінен айрылған Шерхан жеңгесінің бөлмесінің есігін бұзып кірді де, иттей шашын сүйреп, белдігімен сабап өлетін жағдайға дейін жеткізіп, көлігінің ішіне лақтырып жіберді. Бұл көріністі кішкентай қыз Лаура есіктің тесігінен сығалап тамашалап, көз жасын көлетіп тұрды. Анасының есінен танып құлағанына да қарамай мөлдірді, өз әке-шешесінің есігінің алдына апарып тастап кетті. Үйіне қайтар жолда елсіз аймаққа тоқтап, бар даусымен ақырып айғайлап жылап, жер теуіп алды да үйіне оралды. Есік алдында күтіп отырған анасына қарамай өтіп бара жатты. Балам, мен саған не айттым? Сонда өз анаңды тыңдамайтын болғансың ба? Анашым, мені кешіріңіз, бірақ мен бұған әрекет төзе алмаймын. Мені бұлай сынамаңыз. Мен сені кешірмеймін, ешқашан кешірмеймін. Өз еркіңіз, өзіңіз білесіз. Шерхан бөлмесіне жетіп есікті ашқалы тұрғанда артынан біреу таяқпен артынан салып жіберді. Соққысы аса қатты болмағандықтан кімнің ұрғанын бірден түсіне қойды. Артына бұрылып қараса, ұр мені, ұрсаңшы деді. Бұл Лаура қарындасы еді. Сен жаман ағасың, менің анам қайда, оны неге ұрасың? Қуыршағым. Сен әл кішкентайсың, мені қазір түсіне алмайсың. Ертең есейген соң түсінесің мені. Анамды үйге қайтар. Оны қайда тастап кеттің? Ол саған ана болуға лайық емес. Ол менің анам. Кел маған, келші. Сені көргім келмейді. Лаура көп кішкентай жұдырықтарымен ағасының көкірегінен дүрсілдете ұра берді. Ұра берді. Шерхан қарындасын бауырына басып, жұбатқысы келгенмен Лаура оның кеудесінен итеріп әжесіне қарай қаша жөнелді. Әже, ағам айтшы, анамды үйге қайтарсын. Қызым, анаң қайта келеді. Ағаң оны алып келеді, солай емес пе? Анашым, жетер енді. Оны еркіне жібер, өз қалауынша өмір сүрсін. Қыздың қалай қиналып тұрғанын көрмейсің бе? Дереу үйге қайтар. Шерхан аға, мен сені жек көремін. Сені енді аға демеймін. Шерхан үнсіз бөлмесіне кіріп кетті. Екі оттың ортасында қалды. Жеңгесін қайта алып кетсе, оның арсыз әрекетіне төзуге мәжбүр. Алып келмейін десе, анасы мен қарындасының жан күйзелісіне шыдай алар емес. Екі ойлы болып отырғанда ер адамдардың айғайлаған даусы естілді. Мөлдірдің бір топ аға інілері баса көктеп кіріп келіп, Шерханды аямай тепкілеп, ит терісін басына қаптады. Лаураны күштеп көлікке мінгізіп, немере қызын алып кетулеріне қарсылық білдірген Асияны итеріп жерге құлатып жіберді. Басы тасқа соғылып есінен танып қалды. Берік пен Әлихан үйге келіп анасы мен ағасының қансырап жатқанын көріп дереу жедел жәрдем шақырып екеуін де ауруханаға жеткізді. Шерханның қабырғасы сынып орнынан қозғала алмай ауруханада жатты. Есін жиған кезде ең алдымен туыстарын емес полиция қызметкерлерін көрді. Сәлеметсіз бе? Сіз Шерхансыз ба? Иә, бірақ мен ешкімге арызданбаймын. Сіздің үстіңізден арыз түсті. Мөлдір Асан қызы күш көрсетіп жәбірлеп, денсаулығына нұқсан келтіргеніңіз үшін үстіңізден қылмыстық іс қозғалады. Не айтып тұрсыз? Оның лас арсыз әрекетіне үнсіз төзуім керек пе? Марқұм ағамның әйелі бола тұра ағамның атын ластап, әр еркектің астында жатқанына көз жұма қарауым керек пе? Отбасылық кикілжіңге біз араласа алмаймыз. Ал менің мына күйіме не айтасыз? Менің де денсаулығыма зиян келді. Менің онда шаруам жоқ. Мен тек жұмысымды атқарып жатырмын. Сіз уақытша тергеу изоляторына қамауға алынасыз. Жеңгеңіздің арыз үш күнде ішіне қайтарып алмаса, іс сотқа өтеді. Шерхан ауруханада одан кейін тергеу изоляторында қамауда отырды. Қамауда отырғанда анасы кездесуге келді. Балам, мен саған сол кезде қой дедім, неге бұлай жасадың? Мен ешбір ісіме өкінбеймін. Оған бұл ас. Оның ағаларының таныс тамырлары көп екенін білесің. Олар сенің түбіңе жетеді. Қырсыға бергеніңді ғой. Мөлдір келін денсаулығын қалпына келтіру үшін өтемақы сұрап отыр. Сұрағанын берсек арысын қайтып алар. Не, есіңіз дұрыс па? Оған бір тиын да бермеңіз. Ал менің намысымның, сіздің көз жасыңыздың өтемін кім өтейді? Балам, ағаңнан айырылғанымыз, енді сенен айырылып қалғым келмейді. Дүние болса бітер. Бәрі менің кінәм. Мен сенен кешірім сұраймын. Анашым, жетер енді, мені бұлай азаптамаңыз. Қашанға дейін сол әйелдің айдауына көнуіміз керек? Уәде беремін, осымен бәрі бітеді. Мен енді мөлдірмен Лаураның атын аузыма алмаймын. Бәрі бәлекет осымен кетсін. Сұрағанын берейік. Анашым, білем,
Лауран омыту оңайға соқпайды, бірақ бір түсінгенім, екі таңдаудың біріне тоқталым керек. Сенің өміріңді ойрандауға хақым жоқ. Онсыз да саған көрсетпеген қорлығым қалмады. Түсініңізші, мен де Лаура үшін алаңдаймын, бірақ заң бар емес пе? Ол бой жетіп өз таңдауын жасай алатын кез келгенше оны анасынан ажырата алмаймыз. Сен не дейсенге көнемін, тек мына темір қапастан аман есен босанып шықшы, ұлым. Кездесуге берілген уақыт аяқталып, ана мен бала бірін-бірі қимай қоштасты. Шерханның темір тұлпарын берік сатып, мөлдірдің сұраған ақшасын апарып берді. Осылайша мөлдір өз арысын қайтып алып, Шерхан бостандыққа шықты. Үйден берекет қашқан. Бастары бірігіп, дастархан басында жиналмай, отбасы түгел жан-жаққа қыдырып кетті. Асияның үш ұлы да күн шыққанда, жұмысқа кетіп, қараңғы түскенде бірақ келеді. Асия таңнан кешке дейін Лаураның киіміне ескелеп, құшағына басып сағынышын басады. Жылай-жылай көзінің жас таусылуға шақ. Үй ешбір тірі жан тұрмайтындай үй секілді. Бұл тынышықты бір топ ер адамның даусы бұзып жіберді. Есіктің алдында гүрілдеп келіп, жүк көлігі тоқтады. Мөлдірдің анасы бір топ жігіттерді ерте келіп, үйдің астан кестеңін шығарып, кезінде мөлдірдің артынан келген дүниенің барлығын түгел жинап алып кетті. Тоңазғыштағы астың бәрін жан-жаққа лақтырып, төгіп шашып, төсеніш кілем жиһазға дейін түгел жинап алып кетті. Асияны тыңдап елеген бір адам жоқ. Жатын бөлмеде тұратын марқұм Ғазизұлының суретінің айнасы сынып, байғұс ана сол суретке қарап отырып егіле жылады. Ананың ұлына деген сағынышын өлең жолдармен осылай әр дегені айтып отырды. Асия көз жасын көлетіп отырғанда ұлдары жұмыстан келіп айналаға көз жүгіртіп не болғанын бірден түсінді. Айттым ғой мен сізге заттарын түгел сыртқа шығарып тастайық деп. Анашым жыламаңыз. Берік ашуға булығып үйден шыққалы жатқанда Асия тоқтатып қалды. Жетер жетер бәрі бітсін. Менің ол арсыз келінмен күресуге дәрменім қалмады. Жолама оларға. Қалағанының бәрін алсын, тек бізді тыныш қойсыншы. Анашым жыламаңыз. Үш ұлы жан-жақты анасын құшақтап, жұбатып, көзінің жасын сүртіп, үй ішін ретке келтіріп, бірі еден жуып, бірі сыпырып, жұмыстан шаршап келгендеріне қарамастан таңға дейін тыным таппады. Асияның бар ойы Ғазиз ұлының жалғыз ізін жалғар қызы Лаурада. Күні-түні ойлай-ойлай, ой түбіне жете алар емес. Күндіз күлкі түнде ұйқыдан айрылды. Ел жұрт арасында жайылған бұл отбасы жайлы түрлі өсектер Асияның құлағына жетіп отырды. Тесік құлақ болған соң естімеу мүмкін емес қой. Әр адамның сөзін жүрегіне жақын қабылдап, жүйкесі жұқарып, дәрмені таусылып, өмірге деген құлшынысы төмендеп, төсек тартып жатып қалды. Анасы үшін қатты алаңдаған ұлдарының да мазасы кетті. Анашым бұл жерден көшіп кетейікші. Балам-ау қайда барамыз? Бізді ешкім танымайтын басқа қалаға қоныс аударайық. Жаңа ортаға, жаңа дос табайық. Әкеңнен қалған ғазизімнің иісі сіңген мына үйдің қалай қиып тастап кетеміз? Бұл үйдің әр бірші естеліктерге толып тұр ғой. Шерхан мен бауырлары қанша үгіттесе де анасын көндіре алмады. Әр күн сайын марқұмының суретіне телміріп, Лаураның иісі сіңген жейдесін иіскеп отырды. Шерхан анасынан жасырын түрде ақылдаспай тұрып жатқан үйлерін сатып жіберді. Жұмыс бабымен басқа қалаға барып қайтам деп, анасын алдаған Шерхан үй сатып алып, «Анашым, сізге айтар сөзім бар. Мен сізді алдап Алматыға жұмысқа емес, үй алуға барып қайттым. Жаңа үй сатып алдым. Бар жағдайы жасылған. Мына үйден ештеңе алмаймыз. Мен бәрін сатып жібердім. Не айтып тұрсың? Мен ешқайда бармаймын. Одан да мені өлтіріп, осында көміп кетіңдер. Апа, жетер енді, сіздің қырсықтығыңыздан шаршадым. Осы күнге дейін сіздің әрбір шешіміңізге құрметпен қарап, дегеніңізге көніп келдім. Ал нәтижесі не болды? Жұртқа мазақ болдық. Көшеде жүруге арланып, күйге түсетін болдық қой. Төзімім таусылды. Өлген адам өлді. Өлгеннің артынан өлмек бар ма? Тірі адам тіршілігін жасау керек емес пе? Тек ғазизім деп өмір сүріп келесіз. Сонда не? Біз тоқалдан тудық па? Бір сәтте бізді ойласаңыз қайтеді? Жасым болса 30-ға таяды. Осы баламды үйлендіріп, үйлі жайлы етсем деп ойласаңыз қайтеді? Мен де пендемін ғой. Адам құсап өмір сүруге мұрса беріңізші. Балам, не балам? Балам дейсіз-ау, бірақ менің көзімдегі мұңды көрмейсіз. Кешірші мені, ұлым. Мені таңдау жасауға мәжбүр етпеңіз. Бізбен бірге кетесіз бе? Егер сен солай шешім қабылдасаң жарайды. Көнбеске амалым бар ма? Шерхан анасы мен бауырларын ертіп өзге қалаға қоныс аударды. Жаңа орта, жаңа жұмыс, жаңа таныс тауып көп ұзамай ибалы тәрбиелі қызға үйленді. Келіншегі әйгерім көркіне ақыл сай болып, бейнесіне күтімді жасап, үнемі көңілін аулап, Асияның жүзінде күлкі үйіріле бастады. Алайда жалғыз қалғанда Лаураны бір сәтке де ойынан шығара алмайтын. Қайда жүр, қалай жүр, не ішіп жүр, не жеді, киімі бүтін бе, қарны тоқ па деген сұрақтар.
санасын жаулап маза бермейтін. Ал бұл кезде Мөлдірдің арам-арсыз әрекетінен хабардар болған әкесі мен бауырлары қызы екеуін үйден қуып жіберген болатын. Барар жері болмай, Асияның үйіне келіп олардың іссіз-түссіз артынан із қалдырмай көшіп кеткенін біл. Бармақ шайнайды. Әр жерде пәтер жалдап, арын сатып, жалдаған үйін жынойнаққа айналдырып, үй иесі үйден қуып, қызы екеуін тентіретіп жүретін. Жатар алдында анасы екеуі ғана жатып, түн ортасында оянса бөгде адамды көретін Лаура. Алғашында бұл сенің әкең деген анасының сөзіне иланып мәз болатын. Таңертең оянған сайын әкем қайда кетті деп анасының мазасын алатын. Тек қараңғы түнде ғана көлеңкесі көрінетін әкесінің әр түн сайын ауысатынын кіп кішкентай қыз қайдан білсін. Ішерге ас суы болмаса да бетіне жағар бес тонна бояуы бар Мөлдір қызын еш ойлаған емес. Тіпті мектепке де берген жоқ, өйткені тұрақты тұрар мекені жоқ. Алайда қызын тастап кетуге қимайды. Уақыт өте келе Лаура өте сұлу болып бойжетті. Ешқандай да әкесінің жоқ екенін, анасының қандай кәсіппен айналысатынын түсінген бойжеткен әр түнді қорқынышпен өткізетін. Себебі анасына келген еркек деп атауға арзымайтын қаңғыбас иттер Лаураға да көз салып қоятын кездер болған. Анасының бұл ісінен әбден арланып жеркенетін бойжеткен талай рет анасынан қашып та көрді. Білімі жоқ аңқау қыз, аузы ашық өрімдей жас қыз талай алаяқтың құрбаны болып, жұмысының ақысын ала алмай далада жаурап жастанып, ақыр соңы анасына қайтып келетін. Ағаларын іздегісі келген, бірақ қайдан іздерін, кімнен көмек сұрарын да білмей жүрді. Әжесін сағынып, мен іздеп тапса екен деп арманға сеніп күні өтуде. Ал бұл кезде Әсия Шерханның бір ұл бір қызымен алданып, солардың қызынықына бөленіп жүрген еді. Берік түйеленіп сұлуша жатты, сұлуды өзіне жар етті. Бір-бірінен өткен ақылды, анашым деп Асияның астысіне түсетін келіндері бар. Лаураны ойлаудан Асия ешқашанда тоқтатқан емес. Қателік жасаған адамнан қорықпа, бір қателікті екінші рет жасаған адамнан қорық деген сөз бар. Лаураны өмірден өзі шыңдап, әр бір қателігінен сабақ алып жігерлі де төзімді батыл қызға айналды. Өз арбасын өзі сүйреп қара жұмыс істеп, нанын тауып жеп жүрді. Мөлдір болса сол баяғыша түнгі көбелекті кәсібін тоқтатқан емес. Асияның жүрегі сыр беріп, бір аяғы төрде, бір аяғы жерде болып, төсек тартып жатып қалды. Шерханның жанына шақырып, ұлым менің дәм тұзым таусылуға шақ. Лаура тайымның жағдайын білгім келеді. Оны іздеп көрші өтініш. Анашым, мен де соны бір сәт есімнен шығарған емеспін, бірақ оны қайдан іздеймін? Тырысып көрші балам, қолымнан келгенін бәрін жасап көремін. Шерхан Мөлдір мен Лаура жайлы сұрастырып көшіп кеткен ауылдарына қайда барды. Таниды деген адамның бәрінен сұрады. Ешкім ешқайдай ақпарат білмейді. Ынжырғасы түсіп үйіне қайта оралды. Анасының жағдайына қарап қолынан ештеңе келмеген үшін күйінген жігіт жер көкке сыймай әбден жан азабының отына күйді. Бар білетіні жеңгесі мен қарындасының Алматыда екендігі, алайда миллионнан астам тұрғыны бар алып шаһардан оларды қайдан іздейді. Ақыр соңы ойлана келе ессіз әрекетке көшті. Аңға шыққан аңшыдай өтірік қызғымар жігіттердің кейпіне еніп, әрбір жынойнақтың есігін сығалап көрді. Ақысын төлеп жүзекшені жалға алғанымен оларға жақындауға жеркеніп бетіне түкіріп кететін. Біршама уақыт іздеп Мөлдірді әрең тапты. Ақысын төлеп бөлмеде күтіп отырды. Клиентінің құмарын басаным деп келген келіншек бұрынғы қайын інісін көргенде есеңгіреп, есінен адасқан адамдай, сенсің бе? Бір кездегі өжет батыл қаһарман жігіт қайда? Жаб аузыңды, мен сенің кесіріңнен осындай күйге түстім. Сендей адам бейнесіндегі шайтандарға түкіргенім бар. Мені неге іздедің? Лаура қарындасың қайда? Оны саған не үшін айтуым керек? Сен оған ешкім емессің, кет жоғал. Мені күш көрсетуге мәжбүр етпе, жаныңның барында айт. Айтпаймын, сендерге қызымды бермеймін. Шерхан осы күнге дейін бойын кернеген ашудың бәрін сыртқа шығарып, жеңгесін қылқындыра бастады. Кәне айт деймін. Айт, Лаура қайда? Қазір айғайлаймын. Шақыр қане. Мөлдір айғайлаған соң күзетшілер жетіп келіп, Шерханды сыртқа шығарып жіберді. Мықтап кілттеген есіктен Шерхан қайтты, ішке кіре алмады. Сол есіктен Мөлдірдің шыққанын күтіп аңдып отырды. Таң атуға жақын, айдың жарығында бәрі де ап-анық көрініп, әрбір тіршілік иесі көзден таса қылмай бақылап отырды. Әлгі есіктің алдынан қымбат көлікке мініп тоқтады. Ішінен Мөлдір шығып, көлікке мініп, көлік иесі мен өбісін құшақтасып біршама уақыт отырды. Күткен сәт жетіліп, көлік оталды. Осы сәтте асыға күткен Шерхан көліктің артынан еріп отырды. Өңкей бай бағландар тұратын, қымбат ауданда орналасқан шағын үйге екеуі кіріп кетті. Шерхан көлік ішінде түнеп, Мөлдірдің үйден кетер кезін күтіп отырды.
Бір кезде әлгі еркек шықты. Артынан көп замай мөлдір шығып, үйден ұзай қоймаған жандағы ер адамның көлігіне мініп, әлденені алды да сөмкесіне салды. Алыстан бақылап тұрса да ақша алғанын бірден сезіп, клиенттерінің бірі болар деп ойлады. Мөлдір үйден алыстаған соң үйге кіріп есікті тоқылдатты. Бойы ұзын көрікті, жүзі бал-бұл жайнаған ағасы ғазиздан алмайтын сұлу бойжеткен есікті ашты. Сәлеметсіз бе, келіңіз, қарындасым, түсінбедім. Сіз кімсіз? Мен ағаңым ғой, Шерхан. Шерхан аға, я есімізге түстіңіз. Лаура бірден ағасының мойнына асылап кетіп жылады. Ағатай, мені неге іздедіңіз? Кешігіп неге келдіңіз? Сені бір сәтте есімізден шығарған емеспіз. Сені әреңіз деп таптым ғой. Әжең сенің жолыңа қарап екі көзі төрт болды. Әжем, я әжеме барғым келеді. Не бірақ айтсаңшы, мен жақында ғана тұрмысқа шықтым. Күйеуімнің үй іші әлі хабарсыз, сондықтан да маған бұл үйден шығуға тыйым салған. Күйеу баланың әке шешенің рұқсатынсыз шаңырақ көтеріңдер ме? Бұл қалай? Аға, үйге кіріңіз, ол қазір келіп қалу керек. Келсін, түсіндіріп айтамын. Әжемді қатты сағынып көруге асық барамын. Анаң қайта тұрмысқа шықты ма? Жоқ, оған күйеудің қажетіне. Мен айтпасам да өзіңіз білесіз. Бұл үй кімдікі? Қашаннан бері тұрасыңдар? Бұл үйге жақында ғана көшіп келдік. Менің күйеуім сыйлады. Солай ма? Сол сәтте сыртқы есіктің ашылғанын байқап, Лаура есік жаққа қарай жүгірді. Шерхан аға, міне, оның өзі де келді. Жан, білесің ғой, саған ағаларым жайлы айтып едім, деді. Есіктен кірген Лаураның күйеуін көрген бойда Шерхан орнынан атып тұрып, күйеу баласының жағасынан алды. Аға, сіздің мұныңыз не? Оны неге расыз? Күйеуім дегенің осы адам ба? Мен бұл итті анаңның көңілдесінің бірі болар десем, неге олай дейсіз? Мен сені табу үшін анаңның артынан аңдып жүрдім. Кеше ғана екеуі көлікте жабысып сүйісіп отырды. Өз көзіммен көрдім. Бұл қалай сонда? Жоқ аға, не айтып тұрсыз? Айтқан ешініңді. Ана арсыз қатын екеуің не білдіріп жүрсіңдер? Қандай жоспар құрдыңдар? Не үшін саған ақша төледің? Ақша дейсіз бе? Анама ақша төледің бе? Азамат не болды? Шерхан әлгі итті сөйлемесіне қоймай ұрып теуіп тастады. Я, бәрін айтамын, тек мен ұрмаңыз. Лаура, мен саған күйеу емеспін, болмаймын да. Өйткені менің әйелім, бала шағам бар. Құдай тас төбемен ұрсын мені. Мені кешірші. Мен тек сенмен уақыт өткізу үшін ғана жүрмін. Мұның бәріне анаң кінәлі. Сен мен мауқымды басқан соң өтірік жанжалдасып айрылысып кетуім керек болған. Енді міне бәрі өзің білетіндей. Мен саған сендім ғой, бұлай істеуге қалай дәтің барады, оңбағандар. Шерхан әлгі жігітті итті етіп өлімше сабап, Лаураны ертіп үйден шығып өз үйіне алып келді. Лаураға не айтса да қыз байғұсты жұбата алмай қойды. Лаура, әжеңді жақсы көресің бе? Я, қатты жақсы көрем. Олай болса жылама, әжеңнің жағдайы ауыр. Жарайды. Дер кезінде келіп менің көзімді ашқаныңыз үшін алғысым шексіз. Бәрі жақсы болады, бәрін ұмытасың. Үйіне жетсе, жедел жәрдем көлігі тұр екен. Екеуі де жүгіре ішке кірді. Асияның жағдайы ауыр. Екеуі де жүгіре ішке кірді. Немере қызын көріп, қолын әрең көтеріп, Лаураның жүзін сипады да күлімдеп тұрып, жан тәсілім етті. Әжесімен қанша жылдан кейін енді ғана қауышқан байғұс қыз әжетайымай деп ботадай боздап қала берді. Шерхан мен бауырлары Лаура үшін бәрін жасады. Олардың ұл қыздарымен өзін жұбатқан Лаураның бәрібір көңіліне анам маған неге бұлай жасады деген ой қалып қойды. Анасын сол күйі қайта кезіктірмеді, тіпті өлі не тірі екенін білуге де қызықпады. Шерхан мен Беріктің келіншегі үнемі Лаураға қамқор болып, ақылдарын айтып өмірге деген құштарлығын оятты. Тігіншілік курс оқып, ағалары ашып берген ателеге жұмыс жасап жүрді. Жеңгелері жеңгетайлық етіп жақсы ер азаматқа тұрмысқа берді. Алайда Лаураның ойынан арсыз анасының істеген иттігі бір сәтке де шыққан емес. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.